Бүгүн өнөр башчысы Нуржан Ыржыгытовтун төрагалыгы менен кеңейтилген алка мажилисинин отурушу өттү. 2022 жылдын 6 айындагы әлеуметтик-экономикалык дамуу корутундуларын талкуулауга облыс акиминин орун басарлары, башкарма башчылары, аудан акимдери катышты. Толугураак тилчи материалында. Birinci jatı yıllıktan kortuntısı boyunca oblıstağı ekonomikalı kösüm 104.1% kuradı. Al öngörge tartılgan investisiya kölemi 155.8 milyard tengeni kuradı. Oblıstağı ekonomika jene bijettik jospurlau baskarmasının başısı Güldenar Жолунбекова bugünde öngörümüzde 10 ұлттық жоба жүзеге асырылып жатқанын айтты. Алайда 28 көрсеткіштің орындалмау қаупі бар. Оның 8 ауыл шаруашылығына тиесілі. Аймақ басшысы 7 көрсеткіш бойынша түсінікті жауап та бере алмаған. Ауыл шаруашылығы басқармасы басшысының жұмысын сынға алды. Сол қаражат нәтижесі қайтты. Нағыз басқарма тарапынан аудармен аудандармен жұмыс жоқ. Қарашы инвестиция көлемі тамақ өндіру өнеркәсібіне және жалпы инвестиция аудандарға байланысты деп айттыңыз. Нағыз басқарма жұмыс істемейді онда аудандармен бірге. Жүйелі жұмыстар көріп тұрған жоқ басқарма тарапынан. Одан кейін облыс әкімінің орынбасары Нұржан Календеров кәсіпкерлік және индустриялық инновациялық даму инвестиция тарту ауыл шаруашылығы салаларында атқарылған жұмыстарды баяндады. Оның айтуынша бірінші жарты жылдықта облыстың кәсіпорындары 390.7 миллиард теңгенің өнімін өндірген. Бүгінде әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарларының бағасын тұрақтандыру мәселесі өзекті болып отыр. Бұған дейін Тараз қаласы мен аудан әкімдіктеріне әлеуметтік маңызы бар тауарлардың бағасы 15%-тық үстемеден асып кеткен жағдайда тиісті шаралар қабылдау тапсырылған болатын. Мониторинг нәтижесінде дүкендер арасында тікелей жеткізу бойынша отандық тауар өндірушілермен 36 шарт талапқа сай емес жасалған анықталды. Нұржан Нұржігітов тиісті жауапты тұлғаларға ресми ескерту жасады. Облыс әкімінің орынбасары Үйсінбаев та есеп берді. Биылғы жылы 22 білім нысанының құрылысына 7-6 миллиард теңге қаржы бөлінді. Оның 7-і пайдалануға берілді, және соңына дейін қалған 10 мектеп пайдалануға беріледі. Оған қоса 11 жекеменшік мектепте пайдалануға беру жоспарлануда. 4.1 миллиард теңгеге 18 білім беру нысанына күрделі жөндеу жүргізілуде. Нәтижесінде 2-3 ауысымды 2 оқушы орны тапшылығы бар 6-9-ға жеткен мектептің мәселесі шешіледі. Нұржан Нұржігітов Мерке ауданының әкімі мен ауыл шаруашылығы басқармасының сондай-ақ жұмыспен қамтуды үйлестіру және әлеуметтік бағдарлар басқармасы басшыларының жұмысын сынға алып ескерту жасады. Мажан Нурмасар, Нурлан Бектурсун, Ерболат Жакаш, 7-7 News.